Құралбек Жандаулет күнделікті спортпен шығылдануды қолға алған. Ол зиянды әрекеттерден аулақ болып, салауатты өмір салтын ұстануға бет бұрған. Жастайынан денесін шынықтырып, түрлі шараларда бой көрсеткен. Бүгінде есірткіге жол жоқ акциясына қатысып, жазбаларды өшіруге үлес қосты. Біз спортшылар салауатты өмір салтын ұстанамыз, денсаулық кепілін. Біз осы акцияға келген себебіміз, біз басқа да адамдардың есірткімен айналысқанын қаламаймыз. Оланған одан алшақ болып, салауатты өмір салтын ұстанғанын қалаймыз. Бұл акция қала әкімдігінің ұйымдастыруымен жүзеге асырылды. Сондай-ақ аула арасындағы көп қабатты үйлердің қасбетіне жазылған жазбаларды өшіруге полиция департаменті еріктілер де атсалысты. Жоспардың өткізілу мақсаты қоғамда халық арасында көп тарап кеткен ауызекі жүрген закладчиктер дейді. Ол есірткі бұйымдарын тығумен, жасырумен және таратумен айналысатындарға қарсы жарнамаларын бүгін арнайы краскамен өшіріп жатырмыз. Бұл іс-шара тек қана осы есірткіге қарсы ғана емес, жалпы бұл ведомстволық топ құрамындағы мүшелер басқа да іс-шаралар жоспар аясында осындай іс-шаралар жалғасын табатын болады. Айта кету керек, акция барысында спортшылар Әл-Фараби ауданына қарасты бірнеше аулаларды аралап шықты. Алдағы уақытта мұндай шаралар жалғасын табады, дейді мамандар. Нұргүл Жолымбетова, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.